Сәлем, достар, эфирде жеке бапкер бағдарламасы. Мен Байдыбек Түкентегі, бүгін бокстан Қазақстан құрамасының бұрынғы бас бапкері Тұрсынғали Еділовпен жаттығатын боламын. Тұрсынғали Еділов 1959 жылы 10 қаңтарда Алматы облысында дүниеге келген. Бокстан КСРО спорт шебері, Қазақстан Республикасында еңбек сіңген жаттықтырушы, Қазақ КСР чемпионы. Бокстан Қазақстан құрамасының бас бапкер ретінде ең үздік нәтиже көрсетті. 2000 жылы Сиднейде өткен жазғы олимпиада ойындарында 4-1 қазақ боксшысы финалда өнер көрсетті. Бекзат Саттарханов пен Ермахан Ибраимов олимпиада чемпиондары атанса, Болат Жұмаділов пен Мұхтархан Ділдәбеков күміс жүлделерге қол жеткізді. Ассалаумағалейкум, Тұрсынғали аға. Алейкум ассалам. Бүгін бағдарлама барысында маған қандай жаттығулар көрсетесіз? Мінекей, саған не болған көзіңе? Осы көзіңе қарап, мен қазір сені қорғаныстан жаттығу берейін. Неген сен біздің менің шәкірттерім Ермахан Ибраимов, Бекзат Саттарханов олимпиада ұтқанда, олар ең бірінші жас қорғанатын. Неге десең, барлық боксерлар ұрады. А қорғану деген ол деген ол да өнер. Сол үшін мен сені бірінші қорғанудан үйретемін. Қорғанасың жақсы, мынандай үштіп екінші көзің көгермеу үшін. Ендеше мен дайынмын, кеттік. Ал енді жаттығуды бастайық. Бірінші енді разминкадан басталады жаттығу. Білесің ғой, бірінші жақсылап тұрып, денеңді қыздырып, сонан кейін екінші сәт мен техника, тактика, қорғаныс соны көрсетемін. Сонан кейін үшінші уже біз дене босатып дегенде кішкене физика мен денемізді шынықтырып, сонан кейін денені босаттырамыз. Үшінші сәтте, мақұл ма? Иә. Сол үшін давай бастайық. Кеттік. Ал енді бірінші қолдарыңды кішкене нетіп, былай енді созасыңды нетіп, денені кішкене денеңді рас. Былай енді кішкене аяқты енді сен аяққа көп нагрузка түседі. Боксерлар көп қимылдау керек аяқпен. Білесің ғой, Бекзат Саттарханов қалай аяқпен қимылдап дегенде, тек қана аяқпен. Мінекей қорғаныс, аяқпен келесің, ұрасың, кетесің дегенде, сол үшін аяқпен көп істеу керек. Аяқты жақсы мінекей жібітіп, буындарды енді иық, мына денеңді шақалды алдыға, алдыға, артқа, оп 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 жаса. Енді жақсылап тұр, жақсылап нете бер, босат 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 босат. Енді артқа, енді кішкене қолды былай созып, жүрек солға былай кішкене, енді бер жүр, енді артқа, алдыға, осылай аяғын тигізбе аяғыңды. Мінекей осылай болу керек. Мінекей көрдің ба? Иә. Ас ас, жақсы. Мінекей кішкене нетіп, аяқ қимылдау, аяқ деп осыны қай көрсетемін кішкене упражнение. Бұл деген өте жақсы болады. Неге десең, боксерлар аяқпен көп жұмыс істеу керек. Аяқпен келесің, ұрасың, қайтасың деген, қорғанасың дегендей. Дұрыс па? Сол үшін давай бастап кеттік. Бірінші упражнение. Во во во, қолың мына жерде. Во во, алдыға алдыға. О, тамаша мінекей. Енді алдыға былай нетші. Вот осы. Во во во. Молодецсің, жақсы. Разминка бітті. Қазір екінші бөлімі біздің тренировканың. Ол деген енді маған айттым ғой мінекей, саған жақсы қорғану керек. Ол үшін стойкада тұрасың. Неге мінекей? Өзіңнің қарасың, аяғың жақсы болды ма? Мінекей ұра мен сен уклон жасай, мінекей ұра, мінекей осын көрдің ба? Оп, мінекей күтесің, күтесің, күтесің деп.
Оп, оп, демек, не жақсы мен. Оп, он не жақсы күшіді. Оп, көте қолынды. Оп, неке. Оп, оп, жақсы. Артқа кішкене. Кішкене, кішкене. Енке есін. Оп, оп, артқа. Мінеке, аяқ, мінеке. Аяқ жақсы істеп жат. Оп, енді ұрғанда олай, мына жер кіріп кетесің артқа. Оп, мінеке, мінеке. О, мінеке. Сол қалай басылас. Істеу керек, оп. Оп, не жақсы. Ал енді дене қыздыруды біттік. Енді рингтің ішінде жалғастырайық. Иә, кеттік. Кеттік. Ал енді қазір неке? Рингте мен лап ұстайым. Иә. Лапымен ұрамын деп сен қорғанасың. Иә. Қорғанып, содан кейін жауап бересің. Иә. Соперникке. Мақұл ма? Иә. Кеттік ал. Қорғанды. Жатып кетесің. Оп, неке. Оп, неке. Оп, оп, неке. Жақсы. Оп, неке. Оп, неке. Оп, неке. Оп, оп. Оп, оп, неке. Кетті ал. Оп, мына жерге. Оп, оп, мына жерге. Да-да-да-да. Оп, оп, неке. Оп, оп, неке. Сразу кетті ал мына жерге. Оп, неке. Жақсы, жақсы. Оп, неке. Оп, мына жерде. Неке. Ба, мына жаққа. Оп, мінеке. Оп. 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 Артқа кішкене. Тайм. Оп, артқа. Оп, не, о, шаг назад. Оп, мінеке тоже. Оп. Оп. Хорошо. Эй, к нему. Эй. Қайтадан. Жақында, ілініп тұрасың, мінеке. Мінеке, ілініп тұрасың. Жақсы. Оп, и қасында, мінеке. Оп, жақсы, мінеке. Енді қазір қорғанды кішкене үйреттім. Иә. Енді жалғастырасың. Ага. Қорғанасың, содан кейін жауап бересің. Мақұл ма? Бас, кеттік. Жақсы. Оп, мінек, жақсы. О, жақсы, мінеке. Мінеке. Енді оң қолымды ұрамын. Жақсы. Боковой. Да, жақсы. Да, жақсы. Оп, жақсы, мына жақ кетіп қал. Ой, жарайсың. Жақсы, жарайсың. Ағай, сіз байқағаныңыздай мен солақаймын. Солақай боксер болғанның артықшылығы неде? Оны қазір көрсетемін. Иә. Солақай деген, енді білесің ғой. Бүкіл әлемде бәрі оңқай, бірақ та солақайлар аз. Иә. Сен тренировка келгенде бізге? Иә. Қанша? Бәрі оңқай. Иә. Жалғыз сен солақай. Солсын, сен сол оңқайлармен істеп, саған жақсы, саған дегенде ыңғайлы. Иә. А мен сол оңқай шыққанда қиын болады. Солсын, қазір кейбір әріптесін көрсетемін. Иә. Солақайдың. Қазір уклон жасап неге? Рас. Ұрасың ғой. Е, кетіп қаласың мына жаққа. Иә. Мінеке, оңқай, мінеке. Оп, оп. Мінеке. Көрдің ба? Иә. Қиыншылық маған. Оп, мінеке. Сен артасың, мінеке. Оп, оп. Оп, мінеке, жақсы. Оп, оп. Тәнес, бұрат, күшті, мінеке. Оп. Асықпа. Оп, оп, мінеке. Артықшыл, бірінші артықшыл көрдің ба, мінеке? Иә. Мен уже ештеңе істей алмай жатырмын. Иә. Ұрғанда артқа кетіп қаласың мына жерге. Бітті. Yeah. Мен мына жерде сені іздеп жүрмін. Иә. Yeah. А мына жерде сен уже любой соққыны ұра бересің. Иә. Yeah. Мінеке артықшылығы солақайлардың. Ол деген уже біледі. Ертең кіммен шықса да оңқай болады. Иә. Yeah. 90%. Иә. Yeah. Дұрыс па? Иә. Yeah. Сол үшін сен уже олармен дайынсың. Саған осы артықшылық. Иә. Yeah. Өте жақсы. Рахмет. Ағай, көп боксшылар біле білмейтін тәсілдерді маған көрсете аласыз ба? Әрине көрсетемін. Енді ол деген білесің ғой, бокста, олимпиадада, әлем чемпионатында өте мықты боксшылар кездеседі. Неге десең, уже финалға ең мықтылар шығады. Сонда кейбіреу аяқпен қимылдайды, кейбіреу дегенде оны деген рингке қысып дегенде рингтің қанаттың қасында істейді. Сол үшін соның бір нәрсе, сол кезде мен кішкентай кезімде әлі олимпиаданы көргем. Москвада. Сонда Серік Қонақбаев өте күшті
аяқпен қимылдап дегенде қорғаныс жасаған. Бірақ та ол жерде Кубаның боксшысы Хосе Агилар оны канатқа тұратын, канатқа жақындатып дегенде и канатта істетін. Соны сол әріпті қазір ешкім білмейді. Соны саған үйретейін. Мен сен мені алдайсың, мен неке жақсы аяғымен қимылдаймын. Сен мені алдайсың. Не істейсің болсын? Былай келесің ба жерге? И резко не қама. Сен былай мына жаққа резко аяғыңды мына жаққа қоясың. Түсіндің ба? Мен не істеймін ол кезде? Сен қой былай мына жерге отшы. А мен мында кетемін ғой, дұрыс па? Иә. Енді мен саған көрсетемін неке. Мен мына жаққа финт жасаймын. Я сен кетесің, дұрыс па? Иә. Дұрыс. А я сен мына жаққа финт жасасам? Не, қай кетем. Е, міне, дұрыс па? Молодец. Енді міне, Хосе Агилар не жасады? Мына жаққа финт жасайды мінекей. И міне ұрады мына жерге. Аға. Тұңда? Иә. Серік Қонақбай білмейді, ол басқа ұрған жоқ. Иә. Иық қарып жатыр мінекей. Иә. Ол не болсын? Ол тоқтатады соперникті. Тұңда ба? Мен финт жасаймын мінекей. Е, мінекей ұрамын. Тұңда ба? Тоқтатып жатырмын сені. Пошел. Е, мінекей. Құтың ба? Ең мына жерде істе жаңа. Вот осы элементті әлі ешкім үйренбеді, білмейді. Оны көру керек. Тренер деген күнде-күнде шәкірт сияқты үйрену керек. Ағай, олимпиада чемпиондарын жаттықтыру қаншалықты қиын? Олимпиада чемпиондарын жаттықтыру өте жеңіл, бірақ та олимпиадаға шығару өте қиын. Құба? Олимпиада чемпионы болу үшін қаншама жыл еңбек ету керек. Осын сен деген мектепте жақсы оқуың керек. Әке шешең тыңдап, ақылды болуың керек бірінші. Содан кейін уже мына тренерлер саған келгенде бірінші школадан бастайды. Мектептеріміз ғой. Жақсылап қойса, содан кейін жақсылап мына турнирларға сбор жасап деген, сен тек қана былай контроль жасап дегендей көзқарасын жақсы қарап дегенде сенің мінекей солақайсың, иә? Или сенің мінекей сезімдігің жақсы маған ұнады. Содан кейін жылдамдығың, соны тренер білсе, содан кейін соған қарай соны әрі дамытып дегендей и солай көп жұмыс істеу керек. Ол енді олимпиада чемпионы болу үшін бірінші сен мен болам, өлсем де болам деп уәде беруің керек. А біз саған көмектесеміз. Жақсы. Тұң ба? Жақсы. Молодец. Да, вот, красава. Ал енді мінекей техника тактиканы бітірдік. Енді әрине кішкене дене шынықтыру керек, дұрыс па? Өсіру керек, иық шығу керек. Сол үшін қазір кішкене доппен аласың да білесің ғой мінекей. Өзің көрсет, пошел. Раз, ана жақ, міне. Ой, молодец, міне. Біз, о, пошел. Он рез бір қолымен, он рез бір қолымен атма. Вот, сонда мінекей, ұрасың. Соққы осы жерден мінекей. Физика жасамасақ, тек қана техника іштеңке емес ол. Жарайсың. Мінекей, физика осы мінекей. Иә. Босат кішкене. Енді, ең соңғы. Иә. Техниканы үйрендік, физика жасадық, енді кішкене босату керек. Жарайды. Денені демалтып, кішкене ойланамыз ертең. Бүгін не істедік, содан кейін не қате, не дұрыс болды деп өзің ойласын. Давай, отыр. Ложись. Ой, мінекей, молодец, бүгін жақсы фидбек істедің. Қазір кішкене созылу керек саған. Тарта қолыңды былай босат, тартып мостик жасап кішкене. Молодец. Во тізеңе жеткіз аяғыңды, басыңды жеткіз тізеңе. Алдыға молодец. Мінекей гип істеді ғой, мінекей резина сияқты болуың керек. Мінекей, о, жарайсың. Молодец, мінекей. Ал енді Байбек, мінекей, осымен біздің жаттығу аяқталды. Мен күн сайын осындай жаттығуды
жалғастыра бер. Құтың ба? Иә. Бүгін мен жеке бапкерім болған үшін сізге көп-көп рахмет. Сізге көп табыс тілеймін. Олимпийский чемпион бол. Алмен, рахмет. Құрметті көрермен, осылайша біздің эфир аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.